Ассаламу алейкум баршаға спорт арнасының көрермендері, эфирде спорт ревю, студияда мен Ерсін Ерік. Елімізде дзюдодан гранд слэм бәсекесі басталды. Өз ара мықтыны анықтау үшін Астанаға 42 елден 300-ден аса татами шебер жиналды. Өз жерімізде өтіп жатқандықтан қазақстандық балуандар әр салмақта 4-ден белдеседі. Бұл додада олимпиада ойындарының ұпайлары үлестіріледі. Жалпы Астана гранд слэміне Қазақстан барысы деген атау берілген. Енді бұл жарыс 2028 жылға дейін қазақ жерінде тұрақты түрде өтіп тұрады. Бұл туралы байрақты бәсеке алдында ұйымдастырылған баспасөз мәслихатында халықаралық және қазақстандық дзюдо федерацияларының өкілдері мәлімдеді. Биылғы гранд слэм бәсекесіне ұлттық құрама үздіктерінен әлем және олимпиада ойындарының жүлдегері Елдос Сметов пен әлем чемпионатының жүлдегері Абиба Абужақынова қатыспайды. Екеуі де жарақаттарынан толық айықпаған көрінеді. Жылдың басынан бастап федерация қолдап Елдосты емдеп, Парижада емделді, өзімізде де емделіп жатыр. Қазір енді Елдос өзі жекелеп планымен Алматыда дайындалып жатыр. Елдос күреспейді, нетпейді деп енді көп халық сұрап жатыр, неге үйде күреспейді. Елдос күреспегенмен де келіп мына жерде балдарды бәрі қолдап, көмектесіп, команданың қасында Елдос. Сондай-ақ елордада қоян-қолтық ұрыстан 7-ші әлем чемпионаты жалауын көтерді. 28 мемлекеттің кіл мықтылары бақ сынап жатқан жаһандық дода жекпе-жек және өзін-өзі қорғау түрлері бойынша өтіп жатыр. Өз өнерін ортаға салатын командалардың қатарында көршілес елдердің өкілдерімен қатар Перу, Гана, Таиланд және Колумбия сынды мемлекеттер бар. 300-ден астам спортшы жүлдеге таласатын жарыстың жеңімпаздары жексенбі күні анықталады. Жақсылық Үшкемпіров атындағы жекпе-жек сарайында өтіп жатқан әлем біріншілігі Қазспорт арнасынан тікелей эфирде көрсетіледі. Ал Алматыда гандболдан клубтық Азия чемпионаты басталды. Сары құрлық додасында қазақстандық командалардан бөлек Өзбекстан, Оңтүстік Корея, Кувейт және Үндістан спортшылары бақ сынайды. Жылдағы дәстүр бойынша Қазспорт телеарнасы сары құрлық біріншілігінің барлық ойындарын тікелей эфирде көрсетуде. Ал 6-шы клубтық Азия чемпионатында ел намысын Қызылорданың Қайсары мен Алматының Шаңырақ командасы қорғап жатыр. Турнирдегі басты фавориттерінің бірі Оңтүстік Кореяның Sugar Gliders ұжымы. Себебі дәл осы команда былтыр жеңімпаз болған. Жарыстың бірінші күні Қайсар Өзбекстанның Узбечкасын ұтса, Шаңырақ арулары Үндістанның T-Sport клубына есе жіберді. Вячеслав Ким жаттықтыратын Қайсар қыздары екінші турда Оңтүстік Кореялықтармен кездесіп, 37-31 нәтижесімен жеңілді. Жарыстың ең тартысты матчтарының бірі болды, себебі паркетте бір-біріне лайық екі мықты команда ойнады. Кездесу барысында түрлі тактикаларды қолдандық, алайда жеңіске жете алмадық. Кувейттің әл құрайынмен кездескен Шаңырақ командасы бірінші таймда қарсылық көрсеткенмен үзілістен кейін қонақтардың мерей үстем болды. Нәтижесінде кувейттіктер 30-22 есебімен басым түсті. Ойын өте тартысты өтті. Бірінші таймда таразы басын теңестіруге тырыстық. Ал матчтың екінші бөлігінде кувейттіктер басым болды. Азия чемпионаты маусымның 20-сына дейін жалғасады. Жеңіске жеткен команда клубтық әлем чемпионатына жолдама алады. Руслан Бақытжан, Рашид Рахымжан, Спорт ревью. Ақмола облысында жамбы ату мен теңге ілуден жасөспірімдер, жастар және ересектер арасындағы республикалық чемпионат басталды. Ат үстіндегі мергендер біріншілігіне еліміздің барлық өңірінен спортшылар қатысып жатыр. Көкше жерінде ұйымдастырылған жарыс туралы әріптесім Фархат Қаналы тарқатады. Бұған дейін елімізде жамбатудан 9, теңгелуден 15 рет республикалық чемпионат өткен. Бірақ биыл 200-ге жоқ спортшы бақ сынайтын турнир бұрынғылардан ерекше форматта ұйымдастырылған. Биылғы жарыстың ерекшелігін айта кетейін, енді призовой жағынан да, басқа жағынан да, мысалы, дисциплиналарға бөліп отырмыз. Бұрын бір ғана дисциплина болатын болса, қазір әрқайсысында 3 жүйеден деген секілді. Бұл деген сөз біздің осы екі спорт түрінің бұқаралық сипатын арттыру мақсатында жасалған дүниелер. Барынша көп ұлттық құрама мүшелерін ажастаймыз, барынша көп Қазақстан Республикасының чемпиондарын, жүлдегерлерін жасақтаймыз осы жерде. Жеңімпаздарды ынталандыру мақсатында биылғы турнир чемпиондары мен жүлдегерлеріне Қазақстан Республикасы спорт шебері атағы беріліп, сонымен қатар бірінші орынға 150 мың, екінші орынға 100 мың, үшінші орынға 75 мың ақшалай сыйақы қарастырылған. Теңгелушілер алғаш рет 7 құт, 5 белес, қос құлаш санаттарында сынға түсті. Әсіресе түркістандық Ғалымжан Ізжанов пен
Шымкенттік Бақыт Төлтай арасындағы сайыс тартысты өтті. Алдымен бес белесте Ғалымжан жеңімпаз атанып, Бақыт күміспен күптелсе, жылдамдық сынға түскен жетіқұт кезеңінде Шымкенттік Шымыр жігітті есе қайтарып, алдынан алқа тақты. Ал Ғалымжан Ізжанов осы жолы күміс иеленді. Қалған орындарды Батыс Қазақстан, Атырау, Ақтөбе және Жамбыл облысының спортшылары еншіледі. Шымкент қаласынан осы аттерлетіп келдік, барынша дайындалып, жақсы, Аллаға шүкір. Қарсыластың бәрі жақсы, қарсыластың бәрі зор өліп тұр. Мен де олардың қаған жоқпын, қуанып тұрмын, жақсы, Аллаға шүкір, күшті. Сезім мықты екен. Енді Құдай қаласа көшпенділер жарысына дайындаламыз. Шымкентке барып, бір екі аптадай демаламыз. Құдай қаласа содан кейін көшпенділер ойынына жарысқа дайындаламыз. Жамбату жарысы да тартысқа толы болды. Корей стилі және түрік стилінен кейін әзірге Жамбыл облысының мергені Бағдаулет Бабажан мен түркістандық Ералхан Айгөз жүлдеге бір табан жақын. Әзірсе Жамбатудан әлем чемпионы Ералханның басымдығы байқалады. Дегенмен жарыс жеңімпазы соңғы кезең қазақ стилінде анықталады. Барлық спортшылар да жақсы дайындалып келген, тартысты өтіп жатыр. Алла қаласа көреміз. Бүгін екінші кезең. Кеше Корея стилі өткен, бүгін турецкий стилі, ертең қазақ стилі болады. Ұпай жоқ. Сонымен жарысты жеңіспен аяқтауға тырысамыз. Осы чемпионатта өнерімен көзге түсіп, жүлдеге ілінгендер ұлттық құрамына сапына шақырылып, алда келе жатқан Азия чемпионаты мен дүниежүзілік көшпенділер ойындарында ел намысын қорғайды. Ересектер арасындағы жарыс аяқталған соң, жамбатумен теңгерудегі келесі жүлделерді жастар сарапқа салады. Бархат каналы Айдын Мырзабек, спорт ревю бағдарламасы үшін Ақмола облысынан. Футболдың шағын түрі соккадан әлем чемпион атанған Қазақстан құрамасы елге оралды. Германияда өткен жарыстың финалында жерлестеріміз Украина командасын женген. Алматы әуежайында жеңімпаздарды футбол жанкүйерлері, туыстары мен достары сән салтанатпен күтіп алды. Турнир жоғары деңгейде болды. Ойындар енді чемпионат мира болғасын енді кішкене. Ойындар бізге қиын болды енді. Германия басында авария бар. Кішкене бізге басында қиын болды. Группа ойда Ливияда бірінші ұттық. Сосын Египет мен Мисырмен де нечеу болды. Группа ойда үшінші орынмен бірақ шыққанымызбен ар жақта жақсы результат көрсетті. Құрама биылғы Қазақстан біріншілігінің чемпионы атанған Маңғыстаудың Атриум командасының ойыншыларынан жасақталған. Әлемдік додада Қазақстан намысын қорғайтындықтан алматылық Али Сауранбаев, Әбдірасул Абутов және астаналық Олжас Тайбасаров сынды футболшылармен құрам күшейтілді. Плей-офф бәсекелерінен бастап тамаша ойын өрнегін көрсеткен футболшыларымыз азулы Мексика құрамасының өзін тізе бүктірді. Финалда Украина құрамасын жеңіп, топтық кезеңде кеткен есені қайтарды. Жеңілгеніміз арқасында жақсы болды сол топтық кезеңде. Өзіміз қайтадан басқа тактикаға ауыстырып, басқаша кішкене ойнап, ашықтықтарымызды, қателіктерімізді жөндеп, басқаша тұрғыда ойнап бастадық. Себебі мына қазіргі барған мына әлем чемпионаты ең бірінші рет мына правиларды, ережелерді өзгерткен да. Кішкене бізге қиындау болды шындығын айтқанда. Біз 2-3 жыл бойы, 3-4 жыл бойы өзіміздің ойынымыз бар, ережелеріне сәйкес өзіміздің тактикаларымыз бар. Уже мына әлем чемпионатында бәрін өзгертіп тастаған. Уже көп заттарды тыйым салынған, вратарға обратно беруге болмайды. Мысалы сондай тыйым салынған. Сондықтан кішкене тактикаларымыз бар, басқаша қылып өзгертіп айтып, алып шықты ғой. Еңбек бәрін жеңбек. Шахматтан әлем чемпион атанған 12 жастағы Аяру Алтынбек осы қағидамен өмір сүреді. Грузияда өткен байрақты бәсекеде көк туымызды желбіреткен жас шахматшы мен әріптесім Әсем Таңатар сұхбаттасып қайтты. Себебі ол жерде уақыт аз болған соң пешканы беріп қойды, сол үшін бесплатный пешкан жедім. Жас шахматшы Аяру әрбір жарыстан кейін матч туралы әкесімен талқылау өткізуді әдетке айналдырған. Қай жерде қандай қателік жібергені, қай жерде ұтымды жүргені жайлы сөйлеседі. Кезінде кикбоксингпен кәсіби түрде айналысқан әке қызын шахмат ойнауға өзі үйреткен. 7 жасында оны шахмат үйірмесіне бердік. Шахмат үйірмесіне барып жүріп, көп уақыт өтпей, жарысқа қатысты, қалалық чемпионатқа шахматтан өзінің жастардың арасында бірінші орын алды. Содан кейін ары қарай
түсіндік аярудың қабілеті бар екен. Батумидегі жарыста аяру 12 жасқа дейінгі қыздар арасында рапид сайысында бір рет жеңіліп екінші орын алған, ал блиц бәсекесінде барлық қарсыласын шаңғаптырған. Тіпті ең мықты деген қарсыласының бірін жеңуге тек 12 жарыс қажет болыпты. Ал шахматтан Азия чемпионы ирандық Роша Акбайрыға қарсы матчта аяру Алтынбек алғашында есе жіберіп алған, бірақ артынша дұрыс тактика қолданып жеңіске жеткен. Құрметті көрермен, мынау аярудың Грузияның Батуми қаласында өткен әлем чемпионатында алған медальдары, мынау рапидтегі күмісі, ал мынау блицте алған алтыны, яғни әлем чемпионы атанғаны. Ал енді аярудың өзінен сұрайық, жарыста саған ең қатты қиыны не болды, және жақындарың саған қалай қолдау көрсетті? Жарыста маған өте қиын болды, себебі көптеген елдерден мықты-мықты шахматистер келді. Менің жақындарым әр қашан қасымда болмаса да байланыста телефонмен сөйлесіп қолдау көрсетті. Жаң, енді атаның айтып отыр ғой, бір ойында ұтылып тұрды да ұтты деп, сол кезде сен өзіңде қобалжу болды ма? Мен көп ойымды мауға тырыстым, себебі ол кезде сен дұрыс ойлана алмай қаласың, сол үшін еркін ойнауға тырыстым ол кезде. Аяру шахматқа күн сайын кем дегенде 7-8 сағат арнайды екен. Жеке бапкерімен дайындалады, топтық сабақтарға да қатысады. Одан бөлек онлайн түрде Алматыдағы жаттықтырушысымен де жұмыс істейді. Аярудың жалпы дайындығы ол тек қана бапкерлермен бірге жаттығу жасаудан тұрмайды. Аярудың өзі кітаптарды көп оқиды екен. Соның арқасында ода осындай бір үлкен алға қадам басу, яғни прогресс бар. Ал енді аяру бізге сол кітаптарын жақынырақ таныстырса, мына жерде тұр бізде. Сенің ең сүйікті кітабың қандай? Осы шахмат туралы кітаптар. Осы кітап. Бізге толығырақ айтып берші, ішінде не туралы, қалай? Бұл Израильдің мықты Борис Гельфунд деген шахматисті жазған. Ол өте мықты шахматист болған, шахматта динамиканы қалай қосу керек туралы айтқан. Аярудың айтуынша, бұрын ол матчтарды қорғанысқа қатты мән беретін, ал қазір ойынына жылдамды қосып шабуылға ден қоя бастаған. Бапкерлер оның еңбек қорлығын ерекше атап өтті. Аяру өте еңбек қор әрі қайсар мінезді қыз. Оны Батумиде өткен жарыста дәлелдеді. Рапидте жеңіліп қалғаннан кейін блицке дайындығын күшейтті. Өзге құрдастарымен салыстырғанда едәуір көп жұмыс істейді. Жас шахматшылар жазғы демалыста да шеберлігін шыңдай береді. Тіпті бұл уақытта олардың жаттығу уақыттары екі есе көбейеді. Зияткерлік ойынның шеберлері бапкерлер берген тапсырмаларды шешіп, жаңа жүрістерді үйренеді. Шахмат тақтасында қозғалысы шектелмеген ферзьге ұқсағым келеді деген Аяру Алтынбек күзде Мысырда классикалық шахматтан өтетін жарыста бақ сынайды. Әсем Таңатар, Дәуіржан Сегенов, Спорт Ревью. Геннадий Головкин әлем чемпионы титулдарының бәрінен бас тартты. Қытайда 19-шы Азия ойындарының алауы ресми түрде жағылды. Спорт әлеміндегі осы және өзге де жаңалықтар келесі топтамада. Қытайда 19-шы жазғы Азия ойындарының алауы жағылды. Аспан асты елінің Ханчжоу қаласында өтетін құрлықтық жарыс 23-ші қыркүйек пен 8-ші қазан аралығында өтеді. Биыл Азия ойындарында спорттың 40 түрінен медальдар жиынтығы сарапқа салынады. Оның ішінде киберспорт пен брейкдан жарыстары тұңғыш рет өтеді. Құрлықтық бәсекеде 45 елдің 12 мыңнан астам спортшысы бақ сынайды. Бұл Азия ойындары былтыр өтуі керек болған, бірақ пандемияға байланысты ол бір жылға кейін шегерілді. Геннадий Головкин әлем чемпионы атақтарының бәрінен бас тартты. Қазақстандық боксшы бұған дейін WBA Super және IBF чемпиондық белбеулерінен бас тартқан. Енді Triple J IBO нұсқасы бойынша орта салмақтағы әлем чемпионы атағынан дайырылды. Бұл жайында IBO президенті Эд Левин келесідей пікір білдірді. Геннадий мен IBO арасындағы өзара сыйластық пен әріптестік 12 жыл 22 жекпе-жекке жалғасты. 2011 жылдағыдай джи-джи-джи орта салмақтағы үздік боксшы болып қала береді. Негізгі қарсыластары онымен айқасудан қашатын, қатарынан болған 15 нокаут оның себебін түсіндіріп тұрған тәрізді. Ол ешқашан нокдаунға түспеген тамаша боксшы. Жалпы Геннадий Головкин кәсіби мансабында 45 жекпе-жек өткізіп, оның 37-сінде нокаутпен жеңіске жеткен. Тағы 5-еуінде төрешілер шешімімен жеңімпаз атанса, бір рет қарсыласымен тең түсіп, екі рет жеңіліс тапқан. Қазақстанның жұптық сындағы бірінші ракеткасы Александр Недовесов Нидерланд елінде өтіп жатқан ATP 250 жарысының жартылай финалына шықты. Жерлесіміз Хертегенбіз қаласындағы бәсекеде эквадорлық Гонсало Эскобармен жұп болып өнер көрсетіп жатыр. Ширек финалда олар Робин Хосе Талон Грикспур дуэтін 6-3-6-4 есебімен жеңді. ATP 250 жарысының финалына шығу үшін Недовесов пен Эскобар аустралиялық жұп Алекс Деминал Джордан Томпсонмен шеберлік байқасады. Сондай-ақ жұптық сында бақ сынайтын Анна Данилина ұлы
Ұлыбританияда өтіп жатқан WTA 250 турнирінің Андрей Голубев Италиядағы бәсекенің ширек финалына шықса, жекелесінде өнер көрсететін Бейбіт Шықаев Пуэрто-Рикодағы Челленджер серия шарысының жартылай финалына жолдамалы үшін сынға түседі. Аутизм спектрі бұзылған қазақстандық спортшылар алғаш рет халықаралық 6-шы Virtus Global Games ойындарына қатысты. Францияның Виши қаласында өткен байрақты бәсекеде ел қоржына 4 күміс медаль түсті. Велоспортта ел намысын қорғаған Дастан Ордабай 4000 метрге, 1000 метрге және 200 метр спринт жарысында мәре сызығын 2-ші болып кесіп, 3 күміс жүлдені қанжығасына басты. Велоспорттан жалпы командалық есепте Қазақстан 2-ші орынға тұрақтап, тағы 1 күміс медаль алды. Қазақстандық брейк-даншылар мен скейтбордшылар командасы үшін киім үлгісін әзірлеуге халықаралық байқау жарияланды. Жеңімпаз 1 миллион теңге алады. Брейкинг 2024 жылы Парижде өтетін олимпиада бағдарламасына бірінші рет қосылған. Қазақстанда спорттың осы түрімен айналысатын жастар көп. Халықаралық жарыстарда топ жарған жерлестеріміз де бар. Отандық брейк-даншылар мен скейтбордшылар командасы үшін спорт киімінің дизайнын кім әзірлеп, тігетіні байқау арқылы анықталмақ. Оның қорытындысы шілде айының соңында шығады. Біріншіден функционалды яғни сол атлеттерге ыңғайлы болу, олардың не денелерінің қимылы қозғалысын нетпейтін, шектемейтін. Ал екіншіден бейнесін айтсақ, дизайн әрине біздің ұлттық орнаменттарымызды, ұлттық мәдени мұрамызды көрсететін, белгілейтін элементтер әрине болу керек. Мендегі ақпарат осымен тәмам, келесі сөз кезегін әріптесім Әлішер Нұрмағамбетке беремін. Рахмет, Ерсін. В Астане проходит международный турнир по стрельбе из лука. На соревнованиях выступает 120 спортсменов из 10 стран. О противостоянии мергенов подробнее расскажет мой коллега. Абдрашид Тамирис вот уже 5 лет стреляет из лука. За тренировку она выпускает минимум 200 стрел. Иногда тетива задевает лицо, а следы от занятий скрывает пластырь. Профессиональными спортсменами такое случается реже. Они стреляют точнее. Но конкурировать с ними 15-летний Тамирис приходится не так часто. Только на крупных соревнованиях, таких как, например, Гран-прикс Астана. Принимает участие 10 стран тут. Спортсмены очень титулованные. Есть чемпионы, призеры Европы, мира, Олимпийских игр. Погодные условия у нас, как вы видите, в Астане, они у нас веселые. Вчера был ветер, который достаточно это напугал, наверное, слегка наших гостей, хотя кто-то уже это видел. Кто, как не Александра Воропаева, привыкла к столичному ветру. Астанинская спортсменка – участница юношеских Олимпийских игр. Она один из самых опытных казахстанских лучников на этом турнире. Ведь основной костяк отечественной сборной на Гран-прикс Астана не участвует. Национальная команда готовится к лицензионному чемпионату мира. Ну, вообще, у нас стрельба из лука – это очень такой вот вид спорта психологический, где показывать свои эмоции нельзя, потому что соперник твой, он будет знать, что ты, ага, он расстроен, значит, что-то не так. Его можно сразу сбить психологически просто-напросто. А между сериями, да, мы общаемся друг с другом, это как обычно, скажем так. Такую нужно натянуть улыбку и показывать на лице то, что все хорошо, даже если там попал ты мимо. В щит стреляет сразу 4 человека. На то, чтобы выпустить 6 стрел, им дается 3 минуты. После каждого подхода – подсчет очков. А вот свои стрелы от снарядов соперника спортсмены отличают по цвету оперения. У кого-то оно красное, у кого-то розовое, а у кого-то желтое. Стоимость одной стрелы – минимум 4000 тенге. Цены на профессиональные луки намного выше. Они начинаются от 3000 долларов. Но это не единственный инвентарь, который нужен лучнику. У нас есть два вида колчана, это передний и задний. У меня передний, мне так удобнее. У меня тут есть дополнительный кармашек. В этом кармашке у меня есть счетчик, чтобы считать стрелы. И есть резинка зеленая. Резинка нужна для того, чтобы вытаскивать стрелы. Потому что иногда они скользят, особенно когда дождь идет, они мокрые и они скользят. Для того, чтобы тренироваться при плохих погодных условиях или, например, зимой, нужны крытые лукодромы. Их в стране только два. А вот специальных открытых полей для занятий этим видом спорта в Казахстане не больше 4. Но и те не соответствуют международным стандартам. Профессиональный лукодром планируют возвести в Астане. Если нам в этом году утверждают участок, я думаю, в течение года, полтора года мы построим. Сейчас идет процесс выделения земельного участка. На самом деле у нас есть частный спонсор.
который планирует построить за счет своих средств. Как так он является президентом федерации. Каждый год проводит порядка 3 турниров, таких международных турниров. Турнир «Гран-при Астана» будет проходить 5 дней. Финалы соревнования состоятся 18 июня. Виктор Кирилюк, Алишер Нурмагомбет, Ержан Исин, «Спорт-ревью». Продолжается волейбольная лига наций. На нашем телеканале мы регулярно транслируем текущий розыгрыш. О последних результатах в следующем сюжете. Один из самых ярких поединков второй игровой недели у женщин состоялся в Бразилии. Сборная Японии была фаворитом матча против Сербии, что и показал первый сет. Азиатская команда уверенно одолела соперниц 25-16. Проигрыш во второй партии можно было списать на случайность, так как следующая японская сборная провела великолепный отрезок, который включил в себя набор 8 очков подряд и справедливо отпраздновали победу в матче. 5 очков набрали Бергман и Насименко. Если в отечественном футболе мы уже привыкли к сенсациям, то теперь баскетбольная Астана готовит к ним болельщиков. Столичный коллектив уверенно выиграл группу Западноазиатской суперлиги. В Дубае наши парни уже готовятся к полуфиналу турнира. В заключительном туре столичному коллективу противостоял один из фаворитов соревнований – клуб «Кувейт». Согласно рейтингу финала 8, команда располагалась на первом месте. В дебютной четверти на паркете была равная и плотная игра. Однако по истечении 5 минут счет был в пользу соперников. Астане удалось ударно завершить период и выиграть его 20-18. Вторая четверть прошла под диктовку нашей команды. Уверенные проходы, нестандартные игровые решения и дисциплинированная игра в защите помогли столичному коллективу создать хороший задел на вторую половину встречи. Счет вселял надежду на положительный исход в матче 48-37. В третьей четверти казахстанцы долго не могли набрать очки, и Кувейт приблизился вплотную по счету. Точечные замены и своевременные вмешательства главного тренера позволили вновь выровнять игру, а затем и вовсе перехватить инициативу и выиграть период. На заключительном отрезке команды набрали одинаковое количество очков. Итоговый счет встречи 85-72. Лучшим игроком матча стал Дмитрий Гаврилов, на счету которого 19 очков и 5 подборов. Астана уверенно выиграла квартет «Б» и в полуфинале встретится с клубом «Аль-Манама», представляющий Бахрейн. Виктор Кирилюк, «Спорт-ревью». Казахстан успешно выступил на чемпионате Азии по велоспорту на шоссе. Наша команда стала лидером медального зачета. На счету соотечественников 8 золотых, 4 серебряных и 3 бронзовых наград. Но одна из главных побед соревнований – это завоевание лицензии на Олимпийские игры в Париже. Повод для радости есть и у трековых велогонщиков. Они успешно выступают на своем континентальном первенстве. В малазийском городе Нилай стартовал чемпионат Азии по велоспорту на треке. Казахстанцам на этих стартах удалось поставить новый национальный рекорд в командной гонке преследования. Артем Захаров, Алишер Жумахан, Рамис Динухамедов и Дмитрий Носков преодолели 4 километра за 4 минуты. Этот результат позволил им завоевать бронзовые награды чемпионата. В этой же дисциплине отличились казахстанские юниоры и юниорки. Они стали серебряными медалистами. Их сверстники Рамазан Мухтар, Ризван Бисимбаев и Данияр Шаяхметов в командном спринте также стали вторыми. Чемпионат Азии продлится до 19 июня. В Талдыкоргане сильнейшие пловцы страны выступают на спартакиаде. Победители соревнований попадут в состав национальной сборной. В заплывах принимает участие 170 спортсменов. Спартакиада собрала пловцов из Астаны, Алматы, Шымкента и еще 12 областей Казахстана. В медальном зачете лидируют атлеты из Южной столицы. На их счету 5 золотых, 7 серебряных и 10 бронзовых наград. Тройку лидеров замыкают спортсмены из Астаны и Актюбинской области. По итогам соревнований сильнейшие отберутся на чемпионат мира. Он пройдет с 14 по 30 июля в японском городе Фукуока. На этом наш выпуск завершен. Я с вами прощаюсь. Следите за новостями мирового и казахстанского спорта на нашем телеканале.